Әлемде жыл сайын миллиондаған адам із-түзсіз жоғалады. Бірақ кейбір оқиғалар соншалық жұмбақ, тіпті полиция да жауабын таба алмай келеді. Бүгін біз тарихтағы ең құпия, ең түсініксіз топ 10 жоғалып кеткен адамдарды қараймыз. Каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыз. 10-шы орында Рауана колониясының 115 адамы. Бір түнде бүкіл колония жоғалып кеткен, артында тек бір белгі қалды. Кратон. Ғылымдар әлі күнге дейін не болғанын түсіндіре алмады. Бізде келесі 9-шы орында Амелия Эрхарт. Танымал әйел ұшқыш жер шарын айналып ұшамын деп жоғалды. Ұшағы да, денесі де табылған жоқ. Кейбір сарапшылар оны әлі күнге дейін Тынық мұхитындағы бір аралда қонған болуы мүмкін дейді. Ал 8-ші орында Купер. Ұшақты ұрлап $200,000 алып парашютпен секіріп кеткен. Содан бері бірде-бір із қалмаған. Бұл ақш тарихындағы жалғыз шешілмеген әуе қарақшылығы. 7-ші орында Мэдлин Маккан. Түркияда демалыста болған 3 жастағы қыз бөлмеде жоғалып кеткен. 20 жылдан бері нәтиже жоқ. Жаңа дәлелдер табылған сайын іс қайта ашылып отыр. 6-шы орында Малайзия. Airlines MH370 ұшағы. 339 адаммен бірге жоғалған ұшақ. 7 мемлекет іздеуге қатысты, бірақ нақты дәлел жоқ. Бұл авиация тарихындағы ең үлкен жұмбақтардың бірі. Ал енді бестікке де келіп жеттік. Денис Мартин, 6 жасар бала көз алдында жоғалып кеткен. 400-ден астам әскер іздеу топтары шыққанымен баладан бірде-бір белгі табылмады. Кейбіреулер оны жабайы адамдар алып кетті дейді. 4-ші орын Джимми Хоппа. Атақты америкалық кәсіподақ жетекшісі ақырғы рет мейрамхананың алдында көрінген теориялар мафия, саясат, көміліп тасталды дегендер бар. 3-ші орын Ларс Миттанг. Ютубта ең жұмбақ видеолардың бірі. Ол қонақ үйден жүгіріп шығып, орманға қарай қашып кетеді. Содан бері не тірі, не өлі екені белгісіз. 2-ші орын Лайза Лэм. Элевациядағы әрекеті интернетті дүр сілкіндірді. Кейін денесі қонақ үйдің су қоймасынан табылды. Бірақ қалай түсті әлі жұмбақ. Бәріміз күтіп отырған 1-ші орында Фауста Барретто және бүкіл сода жарылысы оқиғасы. Фауста есімді әйел кенеттен жоғалады. Көршілер тіпті жарылыс дыбысынан естігенін айтқан. Үй іші бүлінген, бірақ дене жоқ. Бұл оқиға полиция тарихындағы ең түсініксіз істердің бірі. Бұл оқиғалардың кейбірі ешқашан ашылмауы мүмкін. Ал сіз қай істі ең жұмбақ деп ойлайсыз? Пікірге жаза кетіңіз және каналға жазылып кетуді ұмытпаңыз. Алдағы уақытта өте қызықты тақырыптармен сіздермен бөлісетін боламын.